ораза ұстау сабырдың сабыр иманның жартысы, ал иман қуаныштың кілті деген екен пайғамбарымыз өз хадис шарифтерінің бірінде. Сауабы тек жаратқанның құзырында ғана өлшенетін рахым мен мейірім айы ораза құтты болсын ағайын. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның айшықты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Күлжанат Мақұлжанова, алдымен топтама тоғы тері. Тәуелсіздік жаңғыртқан қала 14 сәуірде Талдықорған қаласының елбасы жарлығымен облыс орталығы мәртебесіне ие болғанына 20 жыл. Талдықорған жанға жайлы жасыл қала, облыс орталығының бүгінгі кескін келбетіне қала тұрғындары мен қонақтары риза. Елімізде қоғамдық бақылау туралы заң дайындалып жатыр. Президент пәрменімен жемқорлықпен күрес күшейді. Алдын алу шаралары оң нәтиже бере бастады. Алматы облысында эпитах ол жақсарып, өңір сараймаққа өтті. Саулық кепілі жаппай вакцинация. Аудан қалаларда ковидке қарсы егу жұмыстары қарқынды. Көктемгі дала жұмыстары қызып тұр. Жетісулық шаруалар биылдыққа жоспарлаған 970 мың гектар жер игеруге мүдделі. Алматы облысында биыл 8 спорттық сауықтыру кешені қолданысқа беріледі. Құрылыс сапасын әкім орынбасары Рустам Әли тексеріп қайтты. Талдықорған тәуелсіздік жаңғыртқан жаңартқан қала. 14 сәуір күні елбасының арнайы жарлыққа қол қойып, Алматы облысының әкімшілік орталығы статусын қайыра бергеніне 20 жыл толды. Жетісу тарихына, Талдықорған тарихына алтын әріппен жазылған күн. Тағдыр шешті жарлық. Тоқырау тоздырған Талдықорғанның күрт түлеуіне серпін берді. Жетісудың бас қаласы бүгінде Қазақстандағы сәулеті асқан, дәулеті тасқан қалалардың бірі. Жалпы Талдықорғанның тарихы тереңде, таза Талдықорған селосы болып тіркелгеннен бергі тарихына 100 жылдан асты. Қала мәртебесі алғаш 1944 жылы берілген еді. Өткен кезеңдерде де бір құлап, бір түлеген елді мекен. 1944, 1959, 1967, 1997 жылдар аралығында екі мәрте облыс орталығы санатында болды. Соңғы рет оңтайландыруға 1997 жылы 22 сәуірде ілінді. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында ел экономикасын нығайтуды көздеген елбасы республикадағы 19 әкімшілік аумақтың бесеуін қысқартуға мәжбүр болған еді. Артынша тәуелсіздіктің 10 жылдығы қарсаңында экономика әлденіп, ішкі жалпы өнім 10% өсімге жеткенде тұралаған Талдықорғанды қайта дамытуға шешім қабылдады. 2001 жыл 14 сәуір талдықорғандықтар таң атқалы аспанға жалтақтаумен болды. Астанадан елбасы келді. Ақ ұшағы Ақжолтай жаңалық белгісіндей. Топтанған халық толқыған көңіл, елбасын қаумалап, қуаныштан жыларман күйде жүр. Талдықорған 1997 жылы 22 сәуірде оңтайландыруға ілінгентін. Қала әбден тоқырап, тұрғындары тозған шақ. Нұрсұлтан Назарбаев шаттандырды. Бекен Римова драма театрында ел алдында тарихи жарлыққа қол қойды. Алматы облысының әкімшілік орталығы Алматы қаласынан Талдықорған қаласына көшірілсін. Осы жарлық қол қойылған күннен бастап күшінеді. Жаңа жарлық, жаңа серпін. 19 мамырда аймаққа жаңа әкім тағайындалды. Тұңғыш президент Талдықорғанды түлетуді кәнігі құрылысшы Шалбай Құлмахановқа сеніп тапсырды. Тұңғыш президент ресми көшке дайындыққа 5 ай берді. 2001 жыл облыс бюджеті 25 миллиард теңге. Талдықорғанды қалпына келтіруге обаста бар жоғы 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Ал атқарар жұмыс тау қопарумен тең. Қала әбден қирап, құлазып тұрған еді. Бес ай, 150 күн. Құрылыс аса қарқынды жүрді. Облыс қала әкімдігіне қоса 24 жаңа мекеме ғимараты жөнделді. 300-дей тұрғын үй салынды. Жаңа өмір символындай Қараталда жаңа көпір қолданысқа өтті. 2001 жылдың 22 қыркүйегінде Бәйкен Әшімовтей мемлекет қайраткерінен бата алған Алматы облысының ресми көші Талдықорғанға бет түзеді. Thank you.
Бақыт Жүрдек 20 жылда Талдықорған 20 түрлі күйге енді. Бас жоспары 2 мәрте жасалды. Сәулетті, дәулетті. Аумағы 4 есеге өсті. Халық саны 98 мың еді. 200 мыңға жетті. 15 ірі және орта кәсіпорын бар. Тек өнеркәсіп өндірісі 94 миллиард теңгеге көтерілді. Ал облыста бұл көрсеткіш 1 триллион 300 миллиард теңгеден асты. Жеке индустриялық аймақтың іргесі қаланды. Шағын және орта бизнес өркендеді. Жаңа әлеуметтік нысандар бой көтерді. 20 жылда 8 жаңа мектеп, оқушылар сарайы, өнер мектебі салынды. Жарық, жылу, су, жол жаңаланды. 1,1 миллион шаршы метр тұрғын үй салынды. Қала іргесі кеңіді. 6-шы, 7-шы, 8-шы және жастар сынды шағын аудандар пайда болды. Коттедж қалашығы бой көтерді. Жобада 670 үй, бүгінге 400-і құтты қоныс. О, қуаныштымыз. Менің қызыма қам беріп отыр, неше жылдан беріп күткен осы. Неселенді, балашаға соғыста ойнақтап жүрсін. Ел басымыз қырасын. Ел басқарған басшымыз аман болсын. Көптен де бұрақ. Талдықорған жастар қаласы, елбасының қолдауымен жастар атты спорт кешені, жастарға қызмет көрсету орталығы, жастар саябағы ашылды. Студенттер үшін жалпы 768 орындық 3 жатақхана берілді. Ал архитектуралық кескін келбеті ерекше көрме кешені, драма театр, салтанат сарайы сынды ғажайып ғимараттар қалалықтар мақтанышы. Кезеңінде қоқыстан көз ашпаған Қараталдың жабайы жағалауы адам танығысыз өзгерді. Қала дамуына ел де елбасы да риза болды. Талдықорғанның біздің өзгешелігі бар. Жақсы қарқынмен өсіп жатқанына мен риза болдым. Қаланың өзі өзгеріп, тамаша. Көшелері түзеліп, мынау жаңадан соғылған жастардың паркі, адамдардың жүретін жері, Қараталдың жағасындағы салынған үлкен сквер, басқа жерлердің барлығы осындай салып жатқаны мені қуантады. Өндірісті қалмай келе жатыр. Талдықорғанда салынған қазіргі заманға сай аурухана, мектептер, балабақшалар, барлығы еш жерден кем емес. Талдықорған обастан жанға жайлы жасыл қала, тәуелсіздік жаңғыртты, жасантты, өркендеуіне үлес қосқандар көп. Бұл қатарда аймақты басқарған Шалбай Құлмаханов, Серік Үмбетов, Аңсар Мұсақанов бастаған бірқатар азаматтарды атауға болады. Десе де, тұрақты түрде жанашырлықпен тер төккеннің бірі тұлға ірі Амандық Баталып. 2001 жылы келген, қала дамуына аттай 20 жыл үздіксіз атсалысты. Бір өлең бар ғой, ана. Жүрегімнің ішіндегі жүрегі деген, Талдықорған сондай шығар маған. Мені Шалбай Құлмаханов айтқан, Амандық, жүрш, құрылысың ғой, көмектес маған. Президент не поручил деп, Талдықорған ады бастан айтты. Мы там поработаем, көп болса бір жыл, екі жыл деп айтты. Міне 20 жыл осында қалдым. Әр осы жерде, қай жерде қандай шеге қаққан, қай жерде қандай асфальт салған, бәрі көз алдымда. Өзім сонда жүрдім. Бұрын Алматыға тартып, енді балашағыңа неге барғым кеп тұрды ғой. Всю жизнь Алматыда өстім. Мен Алматыға барсам, бір күн екім болам, уже Талдықорғанға тартып тұрады. И самое главное, Талдықорғанға кіре берістен жан-жағыма қарап, вот какой наш город красивый, қандай керемет біздің Талдықорғанымыз деп рахаттанам. Талдықорған құрылысында қаншама құрылысшының, архитектордың қолының табы қалды. Бұл қатарда облыс әкімі Тимур Сүлейменов, Ақмырза Рүстембеков, Сайран Пазылып, Аманжол Шұрмақов, Сейдахмет Шүрегейіп, Анатолий Рябинин, Виктор Ивкин тағы басқаларды атайды. Амандық Баталыптың өзі де Талдықорғанның құрметті азаматы. Талдықорғанды, талдықорғандықтарды сүйеді. 20 жылдағы жетістіктеріне шын жүрегінен қуанады. Әрі қарай дами беруін тілейді. Осы тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын, ауыз бір жылық болсын. Мынау Жетісу жері, Қазақстан елі, бұдан да дамып үлкен дәрежеге жетсін. Еліміз тыныш, елбасымыз аман есен, президентіміз абыройлы болсын. Талдықорған гүлдеп, бұдан да сұлу, керемет қала болсын. Гүлжанат Мақұлжанова, Серік Базылхан, Жетісу телеарнасы. Жайнай бер жаңарған Талдықорған.
оқыған боларсыздар, дәл 14-ші сәуір күні Егемен Қазақстан газетінде Алматы облысы әкімі Амандық Баталовтың осындай атаумен көлемді мақаласы жарық көрді. Жүрек жарды естелігімен ақеділ тілегін жазыпты. Сөз басын Талдықорған өңірі халқының шексіз қуанышына негіз берген тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың нөмір 585-ші жарлығы екендігінен бастапты. Еңбегін оқи отырып, әр жолдарынан сол кезеңдегі тарихи көштің халыққа әсерін, тоқырау тұралатқан өңірдің аяққа тұру кезеңдерін елестетіп, шынайы тебіреніске түсесіз. Амандық Ғаббасұлы Талдықорғанның түлеуі өсіп өркендеуіне елбасымыздың сіңірген еңбегін айрықша атап өтіпті. Сол кезде үкімет басшысы болған Қасым Жомарт Тоқаевтың да қолдауын тілге тиек етіпті. Жетісудың бас қаласының түрленуі ел іші ынтымақ берекесінің, жетісулықтардың еңбекқорлығының арқасы екендігін де атап өтіпті. Осы орайда қиын қыстау кезеңдерде елге ес болған Егеубек Далбағаев, Бәтима Сақауова, Зылиха Тамшыбаева, Аманғазы Шегіріп, Наурыз Қылышбаев, Оралбек Жақиянов, Күләш Шамшидинова, Тілеуғабыл Мыңжасаров сынды ардақты азаматтардың есімдерін құрметпен атап өтіпті. Талдықорғанның бүгінгі кескін келбетіне бет алысына елбасымыз бен ел президентінің оң баға беріп отырғандығында қуана айтыпты. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Талдықорған Қазақстанымыздың қарқынды дамуының жарқын үлгісі бола алады деген сөздерін келтіріпті. Сөз соңында қаланы нәрлендіретін де әрлендіретін де Талдықорғанның еңбекқор халқы екендігін айтыпты. Олар барда қаланың болашағы бүгіннен де жарқын боларына сенім білдіріпті. Айтқаны келгей. Ия, жаңа Талдықорған тәуелсіздік жетістігі, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жүргізген реформалар жемісі. Шекара аймағында Ұлы Жібек жолында орналасқан құтты мекен, геосаяси, әлеуметтік, экономикалық маңызы ерен қала. Игі істер ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен де жарасымды жалғасын тауып жатыр. Талдықорғанның бүгінгі жетістіктері қала дамуына аянбай тер төгіп жатқан ел азаматтарының да арқасы. Халық баршасын ерекше құрметтейді, есімдерін аялай атайды. Алғыстары шексіз. Қазіргі Талдықорған ерекше архитектуралық нысандарға толы. Бірінен бірі өтеді. Зәулім-зәулім ғимараттармен биік-биік салынған тұрғын үйлер көзін жауын алады. Саф ауасы мен табиғаты келіскен әсем қала. Соңғы 20 жылда тіптен жасыл желекке орана түсті. Халық серуендеп тынығатын орындар көбейді. 41 саябақ пен сквер салынды. 97 жылы біздің Талдықорған облысы тарап Алматыға көшкен кезде бұл қалада бәрі қирап, қала өте төмен түсіп кеткен, жаңағы елбасының жаңағы берген несімен, пәрменімен 2001 жылы ғой жаңағыдай облыс орталығы қайтадан көшіп келді. Қаланың жаңағыдай көркеюі басталды. Су таза болғаннан кейін міне шағалылар жүр, үйректер ұшып жүр. Ол судың, табиғаттың тазалығы, судың тазалығы. Сондықтан да мен осы өзімнің қалам үшін қуанамын. Әсіресе бұл қаланың жаңағыдай көркеюіне атсалысқан менің ойымша жаңағыдай Баталов мырза. Өйткені соңғы кезде бүкіл қаланың мына абаттандырғанына жаңағыдай осы қатысып жаңағыдай. Сондықтан бұл менің сүйікті қалам. Тұрғаныма бір 27 жыл болды. Вот 27 жыл ішінде осы қала барға әдемі болып кетті. Қанша вот мына Арбатта өзіміз шығып кішкене гулять етіп нетіп жүрген. Раньше этого не было. А қазір өзі көріп тұрсыздар, бәрі условие бар. Қаланың өзі өсіп келе жатыр. Ана жаққа да өсіп келе жатыр, мына жаққа да өсіп келе жатыр дегенде өзіме ұнайды менің қалам. Бұрынғы заманда бәрі айтушы еді, маленькая Швейцария. Маленькая Швейцария болды да қалды қазір. Да. Өте үлкен жап жасыл коттеджіне барадық. Бірақ мен уже бір ай ма, бір айдың ішіне бардым, тағы да бір айдан кейін өттім. Керемет әсем қала болып кеткен, ана жердің өзі коттеджіне қарадық, өзі қала болып кеткен ғой. Сол жағынан ұнады маған, тез дамып көркейіп жатыр қала. Болашағы өте үлкен зор қала, Талдықорғанда солай үміт күтуге болады. Иә, болашағы зор қала. Облыс орталығында жастар үшін бар жағдай жасалған. Жас буынның білімдерін шыңдап, жан-жақты қалыптасуларына да мүмкіндік мол. Мен өзім жасым 26-да, осы қалада туылып өстім. Барлық балалық шағым да осында өтті. Өзімде тұрмыс құрдым. Қазір бұйыртсам не балалымын. Балама 5 ай болды. Бұрында баратын жер аз. Дворға ғана шығып едік. Қазір Құдайға шүкір, балаға да әртүрлі аттракциондар ашылды. Өзімізге де жастарға да әртүрлі өздерін дамытатын салалар көп болды. Мысалы айта кететін болсақ, жаңағы дворец школьников, иә, оқушылар сарайы ғой қазақша айтқанда. Ол жерде әртүрлі үйірмелер бар. Тегін, оның барлығы тегін. Жастарға баратын жер көп, демалатын, қыдыратын орындар өте көп.
Шахарда салауатты өмір салтын ұстануға мүмкіндік көп. Жастар өркен спорт кешендері. Бесарыс теннис корты жұмыс істеп тұр. Тұрғын үй аулалары мен саябақтарда жаттығу алаңдары көбейген. Халықаралық дәрежеде бассейн бой көтеріп жатыр. Яғни спортпен еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін айналыса алады. Жалпы қазір қалада 180 мың тұрғын бар. Бүгінде оның 25%-ға жуығы спортпен тұрақты шұғылданады. Ең таза қала Талдықорған ғой. Ауасы да бәрі деп тұр. Бассейндер салынып жатыр. Айтады ғой, жақсын айт депші, жақсылығын айт істеген дейді ғой. Басшыларымызға да рахмет айтамын. Баталов деген талай шаруа жасап жатыр. Мысалы, халықты мына бар жүр болсын, бір скиттей болсын, зат салып жатыр. Соның барлығы деген жақсы нәрсе ғой, оның бәрі ше. Гүлденіп жатыр. Мен ризамын осы Талдықорған халқына және осы Талдықорған өңірін басқарып отырған басшыларға. Мен 98 жылдан бері тұрамын осы Талдықорғанда. Сол 98 жылдан бері Талдықорған жақсы жаққа қарай өзгеріп жатыр. Қаламызға қалашықтар қосылып жатыр. Адамдар көбейіп жатыр, студенттеріміз көбейіп жатыр. Енді бұл жердің экологиясы, жаңа табиғаты, тазалығы, даже адамдардың несі, бір-біріне деген мейірімділігі бәрі жақсы жаққа қарай өзгеріп жатыр. Мен соған ризамын. Талдықорған әсемдігі ақын жазушыларды шабыттандырады. Сәулеті келіскен, табиғаты тамаша, көрікті шаһар шығармашылықтарын оятады. Солардың бірі Сағыныш Намашшамова. Ақын сүйікті қала жайлы жазу бір ғанибет дейді. Асау асау, армандар алаға шығып, жеткен кезде желменен жағаласып, қайырымды қақпалар қарсалады, қарсалады қаратал қабаға шық. Талдықорған, тең соғып жүрегіміз, әлі жырап көрмедік бір еліміз. Өзімсініп, өзеуреп тұрғаннан соң, ұқсап кеткен секілді мінезіміз. Ірісіне, қарамай ұсағына, қуат бердің, құстың да ұшарына. Керең дүние кетеді, күмбір қағып, еніп кетсем, еркелеп құшағыңа. Жетісу жүрегіне айналған қала. Зәулім ғимараттарымен, табиғатымен көркем, саф ауасымен ерекше қала. Асан Қайғы бабамыз айтқандай, шыбық қадаса шынар шығатын, шыққан тал орманға, тасы қорғанға айналатын топырағы құнарлы мекен. 20 жылда халыққа қолайлы, болашағы зор шаһарға айналды. Мерейтой құтты болсын Талдықала. Жайнай бер, өркендей бер, өне бер сүйікті қалам Талдықорған. Естідіңіздер ме? Елімізде қоғамдық бақылау туралы заң дайындалып жатыр. Президент тапсырмасы мемлекеттік органдардың қоғам алдындағы ашықтығы мен есептілігін қамтамасыз етуді көздейді. Түпкілікті мақсаты жемқорлықпен күрестен нәтиже шығару. Мемлекет басшысы енді follow the money қағидатын ұстанатынымызды аңдатты. Әйгілі принцип ағылшын тілінен аударғанда следить за деньгами, яки ақшаны бақылау деген мағынаны білдіреді. Жаңалығы президент жарлығымен Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігіне жаңа төраға тағайындалды. Президент Алик Шпекбаевқа осыған дейін атқарған табысты қызмет үшін алғыс айтты. Агенттікте оның басшылығымен жемқорлықпен күресте ауқымды жұмыс атқарылды. Осы құрылымның қызметі айтарлықтай жаңғырды. Жемқорлыққа қарсы бірқатар жобалар мен бастамалар қолға алынды. Солардың қатарында адалдық алаңы, антикор орталығы, адал білім және тағы басқалары бар. Алик Жатқанбайұлына осы қызметтегі табысты жұмысы үшін алғыс айтамын. Сосын бұл лауазымға жаңа тұлғаны таныстырды. Ол Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары болған Марат Ахметжанов. Бүгін менің жарлығыма сәйкес сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы лауазымына Марат Мұратұлы Ахметжанов тағайындалды. Мемлекеттік қызметтегі тәжірибесі мол маман. Әділет министрлігінде, бас прокуратурада басшылық лауазымды атқарды. Кезінде экономикалық қылмысқа және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің орынбасары болды. Сондықтан мен оны осы лауазымға тағайындау туралы
шешім қабылдадым. Мемлекеттің қауіпсіздігі және халықтың әл-ауқаты жемқорлықпен күресте жүзеге асырылатын жүйелі әрі тиімді шараларға тікелей байланысты, дейді Қасым Жомарт Тоқаев. Президент агенттік алдында бірқатар маңызды міндеттерді атады. Агенттікке жұмыс барысында жіберілетін қателіктерді, қасақана жасалған қылмыстардан ажырата алуды тапсырды. Президенттің нұсқауымен қоғамдық бақылау туралы заң дайындалып жатқанын айтты. Қылмыстық жолмен алынған мүлікті іздестіру және тәркілеу ісіне баса мән берген жөн. Мұны follow the money қағидаты дейді. Қылмыстық жолмен алынған дүние мүлікті тәркілеу жөніндегі бұлжымас қағидат сыбайлас жемқорлыққа қатысты кез келген іс-әрекеттен аулақ болуға ынталандыруға тиіс. Бұл жұмысты агенттік қаржы мониторингі органдармен бірлесіп атқаруы керек. Менің тапсырмам бойынша қылмыстық процестің үш буынды моделі енгізіліп жатыр. Мұндай модель айыптаушылық ұстанымды бәсендетіп, қылмыстық процеске заңсыз араласуды болдырмайды. Президент жаңа басшы агенттік жұмысының тиімділігін одан әрі арттыра түсетініне сенім білдірді. Сонымен қатар, мемлекет басшы жұмысын дұрыс атқармағаны үшін Қазавтожол басшысы Ұлан Тәліповті қызметінен босатты. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Еске сала кетейік, бұған дейін Қасым Жомарт Тоқаев еліміздегі жол сапасын сынға алып, Твиттерде жазба қалдырған болатын. Әзиза Ғазезқызы, Аманжол Мықтыбаев, Президент телерадио кешенінің көмегімен. Жемқорлықпен күрес күшейіп келеді. Кешенді шаралар нәтижесінде жең ұшынан жалғасқандар анықталды. Әрекеттері әшкереленді. Нәтижесінде Алматы облысында сыбайлас жемқорлық санатты қылмыс деңгейі 42.6%-ға төмендепті. Бұл туралы аптада аймақ әкімі Амандық Баталовтың төрағалығымен өткен ведомствоаралық комиссия отырысында айтылды. Жиынға Нұр Отан партиясы, сот құқық қорғау органдары өкілдері, Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшілері, мониторингтік топ мүшелері қатысты. Жемқорлық жұт қоғамда дендеп кетсе, өркендеу емес өшу болады. Сондықтан өңірде антикор, яғни сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет күресі күшейген. Басымдық алдын алу шараларына беріліпті. Нәтижесі департаменттің 1-90-дағы жедел тергеу жұмыстарынан көрінді. Бірінші 90-да облыста қылмыс айтарлықтай азайды. 42.6%, 21 немесе 36.4% сыбайлас жемқорлық қылмысы тіркелді. Оның 19-ы ауыр және аса ауыр қылмыс. Жалпы залал 1.614 млн теңге болса, 98%-ға жуығы, яғни 1.594 млн теңгесі өтелді. Жалпы көрсеткіш көңілгөн үштет. Бұл үлкен жұмыстың нәтижесі. Десе де соңғы Талғар мен Еңбекші Қазақ ауданындағы жағдай бәріңізге сабақ болуы тиіс. Қызметке кірістіңіздер ме, үкіметтің қаржысына қол сұқпай таза жүріңіздер. Аянбай еңбек ету керек. Абыройлы болу ең үлкен мәртебе. Комиссияның кезекті отырысында арнайы мониторингтік топ жұмысы да сараланды. Негізгі қызметі мемлекеттік мекемелердегі ашықтық пен заңға қайшы әрекеттерді бақылайды. Бұл ретте топ басшысы әлі күнге мемлекеттік мекемеде ағайындылардың бірге жұмыс істеу фактісі бар екенін алға тартты. Осы және өзге де олқылықтарды оңалтуда өз ұсынысын айтты. Члены специальной мониторинговой группы. Бірі, Шалғай аудандар мен елді мекендер үшін көшпелі мониторингтік топ құру. Мақсат сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның жергілікті жерлерде жүзеге асырылуын талдау. Екіншісі, қазір ауыл тұрғындарының құқықтық сауаты төмен. Салдарынан әлеуметтік маңызды жобалар үшін жылда бөлініп жатқан бюджет қаржысынан қағылып, конкурстарға қатысу ретін білмейді. Осы ретте өңірдегі әлеуметтік маңызды жобалардың тиімділігін білу үшін біздің топ сараптама жүргізсе, осы екі ұсынысқа нұсқау беруіңізді сұраймын. Өңір өркендеуіне сеп ұсынысты облыс әкімі қолдады. Жиында сондай-ақ өндірісті өркенді Ілемен Қапшағай Талдықорған әкімдерінің есебі тыңдалды. Үш аймақтың да үш айдағы құрылыс мемлекет пен тұрғын үй коммуналдық қызметіндегі атқарылған ісі сараланды. Баталов назарынан Жетісу адалдық алаңы жобасы мен жұмыспен қамту жол картасының жұмыс барысы да сырт қалмады. 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасымен 14.2 млрд бөлінген. 100% игерілді. 29 нысан салынды. Жұмыспен қамту орталығы арқылы 468 адам жұмысқа орналасты. Биыл 6 мектеп пен қала сыртындағы лагер құрылысына 30-да 8 миллиард теңге бөлінді. Жыл соңына дейін барлығы да қолданысқа беріледі. Мемлекет бағдарламасының іске асырылуы үнемі бақылауда.
Айта кетейік, былтыр облыс орталығында 4000-ға тарта тұрғын баспаналы болды. Оның 1270-і көп балалы отбасы. Бүгінде облыста 55000-нан аса адам үй кезегінде тұр. Құрылыс қарқында. Қазірдің өзінде 313000 шаршы метр тұрғын үй құрылысы жүріп жатыр. Бізде качественно все законно. Барлық нысан сапалы, заң талаптарына сай салынуы тиіс. Жылына 300-350 мың шаршы метр баспана тұрғызылуы тиіс. Бірінің қабырғасын көтергенде, екіншісінің іргетасын құя бастауларыңыз керек. Бірақ шапшаңдатамыз деп, шала істемеңіздер. Жұртқа басысы баспана, әсіресе үй кезегінің іркіліксіз алға жылжуы қажет. Бұл іс ашық болуы үшін біз кезек жүйесін ретке келтіруіміз керек. Бейнеселекторлық режимдегі жиынды қорытындылаған облыс әкімі 1-тоқсандағы іске оң баға берді. Ал антикор басшысы мемлекеттік органдар мен аудан қала әкімдеріне сыбайлас жемқорлықпен күресті негізге ала отыра жұмыс істеуге шақырды. Өз қызметтеріңізге жауапкершілікпен қарауды тағы да ескертін келет. Сәл шалыс қадам орға жығат. Сондықтан барлығыңызды ашықтық пен әділеттікке түзу жолдан таймауға шақырам. Жазира Исаева, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Тақырыпқа орайлас, аптада Қапшағай қаласына қарасты Шенгелді ауылында сервистік әкімдік ашылды. Open Space форматында ауылдық округ тұрғындарының мемлекеттік қызметтерді алуын жеңілдетпек, сапасын арттырмақ. Шенгелді Қапшағайдан 47 шақырым екендігін ескерсек, уақыт үнемдеу үшін де аса тиімді. Ресми ашылуына облыс әкімінің орынбасары Жеңіс Тұяқов пен облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаменті басшысының орынбасары Жандос Жұмабаевтар қатысты. Атап өтерлігі сервистік әкімдіктер ашу үсінде Алматы облысы алдыңғы қатарда мемлекет басшысының халық үніне құлақ асатын үкімет тұжырымдамасын тиянақты жүзеге асырып жатыр. Бүгінгі өңірде 20 әкімдік жұмыс жасап тұр. Жыл соңына дейін тағы да 15-ін ауылдарда ашу жоспарда. Бір терезе қағидаты тұрғындарға тиімді. Шенгелдідегі сервистік әкімдік осы жүйемен азаматтарға кешенді қызмет көрсетуді көздейді. Ғимарат ашыласыла бірден 20-дан астам адам қабылдады. Жалпымда ауыл тұрғындары жұмыспен қамту орталығы, жер қатынастары, білім беру, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және тұрғын үй инспекциясы, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар, сәулет және қала құрылысы бөлімі мамандарына жүгініп кеңес алады. Жалпы бүгінгі мына ашылып жатқан сервистік әкімдік керемет жоба деп ойлаймын. Әсіресе енді мен сияқты көп балалы аналарға қандай да бір қызмет алу үшін 40 километр жердегі Қапшағай қаласына баратын едік. Қазір бәрі қол жетінді, өзіміздің ауылда бәрі ашық. Бір жағынан өзіміздің уақытымызды, екінші жағынан отбасылық бюджетті де сақтап қалуға көп мүмкіндігіміз бар. Шенгелділіктердің бүгінге дейін мемлекеттік қызмет алуы қиын еді. Алдымен Қапшағайдағы халыққа қызмет көрсету орталығына онлайн кезекке тұратын, сосын қалаға барып қайтатын көлік пұлы алтын уақыты кететін. Қажет болса бір құжат үшін бірнеше рет қайта қатынау керек болатын. Енді мұндай әурешілік болмайды. Қапшағай қаласының әкімі Нұрлан Құматаев атап өткендей, бұл жерде қызмет алушымен ашық диалог құрылып жатыр. Олар әртүрлі органдарға барудың қажеті жоқ. Бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаттағы маңызды талап. В целом у нас уже более 20. Қазір өңірде 20-дан астам әкімдік бар. Онда 22 мың өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары орналастырылған. Осы Шенгелді округінде 6 мемлекеттік қызмет көрсетілмек. Егер бұрын тұрғындар бұл қызметтерді қалаға барып, халыққа қызмет көрсету орталықтарынан алса, енді бәрін мына жерден алуға болады. Айта кеткен жөн, былтыр шамамен 16 мемлекеттік қызметті электронды форматқа ауыстырды. Бұл білім беру, спорт саласының және 12 мемлекеттік қызметті автоматтандырдық. Жыл соңына дейін 90% мемлекеттік қызметті электронды форматқа ауыстыруды жоспарлап отырмыз. Ғимаратта сонымен қатар азаматтарды қабылдайтын кеңсе бар. Жетісу адалдық алаңы жобасы аясында жабдықталған. Мұнда аудан басшысы мен орынбасары және мекеме басшылары оларды жеке мәселелері бойынша тыңдап кеңес береді. Жазира Саева, Адель Ақжаркенова, Ербол Атантайлов, Жетісу телеарнасы. Жақсы сөз жарым ырыс. Ковид ахуал сәл жақсарды. Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Қызылорда, Павлодар, Солтүстік Қазақстан мен Маңғыстау облыстары сары аймаққа өтті. Бұл 17 сәуірдегі ресми ақпар. Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен Атырау, Ақтөбе, Ақмола, Батыс Қазақстан мен Қарағанды әлі де қызыл санатта. Жасыл аймақ тек Қостанай мен Түркістан облыстары.
Бұл да болса карантиндік шаралардың қатаңдатылуы мен аурудың алдын алу жұмыстарының нәтижесі. Біздің аймақта да эпидахуал тұрақтана бастады. Наурыздан соң індет өршіген Ақсу, Балқаш, Ескелді аудандарында да жағдай оңала бастапты. Әйтсе де сақ жүрген сау жүреді. Ковид аяқ жимай тұр. Соңғы тәулікте құрығына 248 адам ілініпті. 13-і бала. Сенбіде селекторлық жиын жай өткізілмейді. Өткен аптада, яғни 9 сәуірде, өңірде 3169 COVID тіркелген. 8 күнде 921-ге кеміді. Бұл COVID-пен күрестегі жүйелі жұмыс нәтижесі. Облыс тұрғындарының саулығын көздейтін бұл іс босаңсымау тиіс. Осы мақсатта облыс әкімі аудан қала әкімдерімен селекторлық жиын өткізді. Алдымен эпидахуал бойынша денсаулық саласына жауапты орынбасарын тыңдады. На сегодняшний день у нас. Бүгінгі күні біздің өңірде 248 адамнан коронавирустық инфекция анықталды, оның 13 бала. Індет жұқтырғандармен қарым-қатынаста болған 573 адам анықталды. Олардың барлығы үй карантинінде, дәрігерлер бақылауында отыр. ПЦР сараптамасына келсек, осы аптада күнделікті 3500-5500 тұрғынға жасалды. Көктемде қайта көбеген ковидтен қазір облыста тәулігіне 250-270 адам ауруханаға жатқызылады. 52 тұрғын жансақтау бөлімінде жатыр. Күрделенген эпидахуал Талдықорғанда күшейген. 69 адамнан кви анықталды. Сараптама көрсеткенде негізгі індет ошағы ас пен той, қоғамдық көлік және мешіт сынды көпшілік жиылған жерлер. Автобустарда нелерді мына саяжақта скверден бәріне уже бүгін 4-ші күн болды, дезинфекция жасап жатырмыз. Автобустар күнге кешке жақын паркке кіргенде паркке жасаймыз, чтобы түнімен сол жарық етсін. Ал ертеңнен бастап немен военный гарнизонмен келістік, оларға бүкіл дәрі-дәрмектерімізді, киімдерін енді бәрін беріп, олар пандемия күні 50 адам запалын шығаратын болды бізге, пандездерге басқа ұйымдастыруға. Айта кету керек, қазір оразайы қаладағы екі мешіт жамағатқа толады, бірақ пандемия тәртібіне сай. Десе де сақтықта қорлық жоқ, көпшілік саулық үшін әр адам ПЦР тестпен барған жөн. Бұған қоса екпе алғанда абзал, дейді өңір басшысы Амандық Ғаббасұлы. Жалпы егу аурудың алдын алады, ағзада жасанды иммунитет қалыптастырады. Жиында бұл мақсаттағы жұмыстарға басымдық берілді. Бүгінгі күнге 83.6 мың адам екпе алды, 25 мың доза қалды. Мұның алдағы 3-4 күнде салып бітеміз. Алдағы 23-25-28 сәуірде тағы да 100 мың доза аламыз. Үлкен күшісі бар тұрғындар өздері екпеге барып жатыр. Қазіргі күнге Алматы облысында вакцинациялау 124%. Селекторлық жиында екпенің аудандардағы атқарылуы айтылып, дәйекпен көрсетілді. Жоспарлы міндетті Еңбекші Қазақ, Жамбыл, Іле ауданы артығымен орындауда. Балқаш ауданы 5 күнде 950 екпе салыпты. Әйтсе де Сарқан, Текелі, Ескелді, Қаратал, Ақсу, Райымбек ауданы көштен кейін қалып келеді. Бұл ретте облыс әкімі квидің таралуына жол бермеу шараларын үздіксіз жүргізу керектігін барлық аудан қала әкіміне қайта ескертті. Облыстық СЭС жұмысын сынға алып, алдын алу шараларын ширатуды талап етті. Әрбір сырқаттың індетті қайдан жұқтырғанын зерттеп, ошақты дезинфекциялап, қарым-қатынаста болғандарды анықтап, 14 күндік карантинге бақылауға алып, жұмыс жүргізуіміз қажет. Былтыр осы шаралармен індеттің бетін қайтарғанбыз. Биылда солай жұмысты еш бәсеңдетпей атқаруымыз тиіс. Ең бастысы, әр сырқаттың қайдан жұқтырғанын зерттеп білу аса маңызды. Әрқайсының мекен жайын, жұмыстан жұқтырса жұмыс орнын, көлікте жұқтырса қай автобус, қандай нөмірлі көлік, соның бәрін жіктеп тұрып біліп отыру керек. Одан соң сол ошақты зарарсыздандыру, аурудың ары қарай таралуына жол бермеу. Аудан қалаларда дезинфекция шаралары тұрақты жүргізілсін. Әсіресе Алматы қаласы маңындағы аудандар, Талдықорған, Текелі қалалары жіті бақылауда болсын. Бұл тек аталған аудан қалаларға ғана қатысты деген сөз емес, барлық әкімге қатысты. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Амандық кепілі жаппай вакцинация. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі осылай дегені мәлім. Ел болып егілер індеттен арылар шақ туғандығын ескерткентін. Жаппай вакцинация еккен, ковидтен құтылып жатқан еппен елдерді де атаған еді. Халық түйсіне бастағандай, дәрігерлер алдына барып жатқандардың қатары күрт көбейді. 17 сәуірдегі мәлімет бойынша республикада 650 мыңға жуық адам вакцина салдырыпты. Жетісулықтар белсенділігі жағынан көш бастап тұр. Аптада аймақтағы вакцинация барысын денсаулық сақтау министрі Алексей Цой көріп қайтты.
Сапармен келген денсаулық сақтау министрі Алексей Цой аудандағы медициналық мекемелердің жұмысымен танысты. Талдыбұлақ ауылдық дәрігерлік амбулаториясын аралады. Корона індетпен күресу алдын алу жұмыстарын көрді. Бүгін Алматы облысында 111 мың доза Спутник V вакцинасы жеткізіліп, 60 мың адамға екпе салынды. Жалпы облыс бойынша 1 миллион 100 тұрғынға екпе салу жоспарланған. 20 медпунктов модульных, мы сказали. Медицина қызметінің қолжетімділігін арттыру мақсатында өңірде 25 денсаулық сақтау нысаны қолданысқа берілді. Сонымен қатар 20 блокты модульді медицина орталықтары бой көтереді. Жалпы 25 жылға дейін 100 жаңа заманауи денсаулық сақтау мекемесі іске қосылады. Емхананы аралау барысында Алексей Цой COVID жұқтырған пациенттерге сапалы стационарлық көмек көрсетудің маңыздылығын атап өтті. Мәселен, мұнда қазір 24 адам амбулаториялық, үшеуі стационарда ем қабылдап жатыр. Денсаулық сақтау министрі медицина қызметкерлеріне тіркелген тұрғындарды тегіс егудің маңыздылығына тоқталды. Халыққа вакцинаның тиімділігін түсіндіруді тапсырды. Бұл вирусты тежеудің жалғыз тәсілі екенін баса айтты. Сегодня мы уже отмечаем, что наше население. Бүгінде тұрғындар тарапынан екпеге деген көзқарасы өзгерді. Бастапқыда әрине тіпті медицина қызметкерлері күмәнмен қараған. Ал қазір вакцина салдыруға ниеттілер көп. Ақпан наурыз айларында екпе алғандардың жағдайлары жақсы. Кеше бір күннің өзінде 70 мыңға жуық адам екпе салдырған. Бүгінде жалпы 500 мыңға жуық адамға вакцина салынды. Екпені жеткізу үшін арнайы кесте жасалды. Алматы облысында 17 жылжымалы медициналық көлік бар. Мұнда жалпы қабылдау, анализ қабылдау, функционалдық диагностика, акушер-гинеколог, сәулелі диагностика, кабинеттері және дәріхана жұмыс істейді. Енді жылжымалы медициналық кешенде Спутник V вакцинасы салына бастады. Бұл Шалғай ауылда тұратын тұрғындар үшін тиімді. Орталыққа келіп ем қабылдап, немесе екпе салдыратын орын іздеп әуре болмайды. Мен міне байынсаға бармай осы өзіміздің жаңағы Ақбұлақ санаториясынан алып отырмыз. Бәрі жақсы, бәріне ем болсын. Енді біз осы арада жұмыс жасаймыз ғой, бізге хабарласады ғой. Сонан кейін осында келдік, осы жерде жұмыс жасаймыз. Жоғары, жоғары, бәрі айбет. Сапарын бас дәрігер Еңбекші Қазақ ауданында жалғады. Саяжай тұрғындарына арналған екпе орталығында көріп қайтты. Жалпы ауданда 8 мың адам вакцина алған. Алдағы уақытта 30 мың тұрғынды қамту жоспарда. Очень важно, что вот мы сегодня посетили Алматинскую область, да, и... Бүгін біз Алматы облысындағы елді мекендерде екпе салу жұмысын көрдік. Вакцинаны сақтау, салу орталықтарын араладық. Барлық құрал жабдықпен толықтай қамтамасыз етілген. Дәрі-дәрмектің барлығы бар. Облыста дайындық жоғары деңгейде екенін көріп отырмыз. Жалпы Алматы облысы жаппай вакцинациялау шарасына дайын. Қазір өңірде 239 егу пункті жұмыс істеп тұр. 134 көшпелі бригада бар. Олардың әрқайсысы 7000-нан аса адамды қабылдауға қауқарлы. Мамандар ақпарынша, егерде екпе алатындар саны артса, егу пункттерінде көбейтпек. Яғни 1016-ға жеткізуге мүмкіндік бар. Аялым Сансыбаева, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, Еңбекші Қазақ, Талғар аудандарынан. Жаман айтпай жақсы жоқ. Соңғы уақытта коронавирус пен пневмониядан елімізде 37 адам қайтыс болыпты. Ең көбі Алматы мен Нұрсұлтан қаласында, 5 өлім Алматы облысында. Сенбі күнгі ресми ақпарға сүйенсек, ел бойынша 37 мыңға жуық адам емделіп жатыр. 159 пациенттің жағдайы өте ауыр, ал 107 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Аман қалғай. Жасанды иммунитет қалыптастыру ағзаға індетті дендетпеудің бірден бір жолы. Аптада Алматы облысының аудан қаласында екпе екпін ала бастады. Еңбекші қазақтықтар аса белсенді. Бүгінде 8635 адам еркімен екпе алып үлгерген. Аудан бойынша 26 вакцинациялау пункті жұмыс істеп жатыр. Жаңа жұқпаны жұқтыру қаупі жоғары медицина қызметкерлер, ұстаздар, күштік құрылымдарының учаскелік полициялық инспекторлары егілуде, біздің жаңа санитарлық эпидемиологиялық қызметтің мамандары егілді. Екпеден кейінгі жағымсыз көріністермен медициналық ұйымға қаралған тұлғалар жоқ. Ұзынағаштағы Наурызбай Құтпанбетұлы атындағы орта мектепте кезекте тұрған адам қарасы қалың. Себебі мұнда вакцинациялау орталығы ашылған. Індеттен сақтануда тек өзі ғана емес, жақындарының алдында да жауапты екенін сезініп, екпеге келгендердің бірі Салтанат Әбдімолдаева. Өткен жылы өзі де індеттің ілмегіне іліккен еді. Аталмыш аурудың азабын бір кісідей білет. Сондықтан вирустан сақтанудың басты жолы вакцинациялау дейді. Өзім былтыр июль айында осы COVID-19 ауырымен ауырдым. Өзімнің анамда ауырды. Оған сенемін, оған індет бар. Біздің ең басты
мақсатымыз қазір тек қана өзімізді қорғау, жақындарымызды қорғау, ол үшін айтылған тәртіпке бағыну, және арақашықты сақтап, тазалық сақтау, және вакцинация. Қапшағайда да соңғы кездері екпеге деген елдің ынтасы бөлек. Бұрынғыда екі-үшті күдіктен арылған. Әсіресе жасы 60-тан асқан қала тұрғындары қауырт салдырып жатыр. Қазір екпе кетін 6 пункт бар. Олар қалаға қарасты Арна, Шенгелді елді мекендерінде. Ақхалаттылар жаз айларына дейін Қапшағай тұрғындарының 80%-ын вакцинациялауға ниетті. Вы знаете, вот мы 1100 вакцин сделали, никто не обращался. Біз осыған дейін 1100 адамға екпе ектік. Ешкімде шағым болған жоқ. Негіз адамға ине солған жер шамалы орсынып, немесе температурасы шамалы көтерілуі мүмкін. Алайда бізде ешкімде ондай болмады. Жұртшылық белсенді. Біз екпеге тұрғындардың оң түсінік танытқанына ризамыз. Ал Ақсу ауданында наурыз айынан бастап 3000 адам вакцина алған. Алғашқы болып дәрігерлер, одан кейін мұғалімдер мен мемлекеттік қызметкерлерге салынды. Дәл қазіргі күні тағы 500 адам бірінші компонентін қабылдауда. Жалпы екпені алу, алмау азаматтар еркінде. Ескерген жөн, соңғы 6 ай ішінде коронавируспен ауырып шыққан азамат вакцина ала алмайды. Жүкті әйелдерге, ауыр аллергиясы мен вакцина құрамындағы заттарға жоғары сезімталдығы бар адамдарға 18 жасқа толмағандарға және 65 жастан асқандарға екпе салынбайды. Қамшат Мұхамеджан, Абзалын Сөп, Жетсу арнасы, арнай апташын. Заманына қарай амалы елімізде кәсіпкерлік субъектілері корона індеттен сақтану мақсатында ашық атты жоба енгізе бастады. Қазақстан Республикасы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитеті мақұлдаған. Олар QR-код көмегімен қоғамдық тамақтану демалыс орындарына келушілердің денсаулығын айтқызбай-ақ тексеруге мүмкіндік береді. Мобильді қосымша клиенттердің ауру саулығын қызыл, сары, жасыл түс арқылы көрсетіп береді. Жаңа әдіс карантин шектеулері кезінде алаңсыз әрі қауіпсіз жұмыс істеуге жол ашады. Жаңа жүйені Талдықорғандағы қоғамдық тамақтану орындарының бірі қолдана бастапты. Міне, мен тамақтану орталығына келдім. Мұнда мынандай QR-код орнатылған. Бұл жерде мен ашық мобильді қосымшасын жүктеп алып, телефоныма бұны сканерлеймін. Осылайша менің эпид мәртебем анықталады. Менде міне көк жанып тұр. Осылайша мен еш шектеусіз мейрамханаға кіре аламын. Індетке шалдыққан немесе науқаспен қарым-қатынаста болған азаматтар үй карантинін сақтауға міндетті. Алайда талаптардың орындалуын ешкім бақыламайды. Олар көпшілік жерлерге емін-еркін барып, вирустың таралуына себепші болуда. Міне, ашық қосымшасы осында келушілерді анықтауға және басқа адамдардың қауіпсіздігін сақтауға мүмкіндік береді. Әзірге жаңа жүйе Талдықорғандағы осы дәмханада ғана қолданыста бар. Нысанға келушілер ашық мобильді қосымшасын жүктеп, өзі туралы мәліметтерді толтырады. Жеке сәйкестендіру нөмірін енгізіп, кіреберістегі QR-кодты сканерлейді. ПТР орталық базасы арқылы келушілердің эпидемиологиялық статусы белгілі болады. Бұл бағдарлама өте қажет екен. Оны пайдалануда еш қиындық жоқ. Енді мен өзімнің отбасымның қауіпсіздігім үшін алаңдаймын. Қоғамдық орындарға келіп ауырып қаламын деп қорықпаймын. Себебі айналамда отырған азаматтардың толық сау екенін білем. Бүгінгі таңда QR-кодтарды қолдану практикасы оңтүстік шығыс Азия елдері Гонконг, Сингапур, Малайзияда кең тараған. Басқа мемлекеттерде де балама қондырғылар бар. Бұл біріншіден бизнес объектісінің шектеу шараларына қарамастан, тіпті локдаун жағдайында да жұмыс істеуіне мүмкіндік береді. Сондай-ақ мониторингті тексерулер жүргізудің қажеттілігі азаяды дейді мамандар. Мы включились в эту программу. Біз бұл бағдарламаға кешелі бері қосылды. Қазірге ешқандай кемшілікті байқамадық. Керісінше қолдануға ыңғайлы. Әрі барлығы үшін қауіпсіз. Ең тиімдісі, біз аптасына 6 күн жұмыс істей аламыз. Бізге өте қолайлы. Және келушілермен қатар біздің қызметкерлер де таңертең QR-кодты сканерлеп өтеді. Тестілеу жүйесі бизнес объектісі үшінде, мекемеге келушілер үшінде қолдануға өте оңай екенін көрсетті. Қазіргі уақытта ашық жобасына қатысуға облыс бойынша 50-ден астам өтінім келіп түсті. Өтінімдер InfoKazakhstan.kz сайты арқылы беріледі. Осы жобаға қатысушы жаңа қатысушылардың барлығы InfoKazakhstan.kz сайтына өтінім беру керек. Сайтқа тіркелгеннен кейін мақұлдау туралы өтінімді күтеді. Мақұлданғаннан кейін әрбір кәсіпкердің жеке кабинетіне код келіп, сол код арқылы 10 күн ішінде сынақ мерзімде жұмыс жасайтын болады. Қазіргі таңда жалпы Алматы облысының кәсіпкерлер палатасы осы жобаны түсіндіру бойынша жұмыстарын жүргізіп жатыр.
және осы жобаға қатысушылардың тізілімін әзірлеп жатыр. Бірінші кезеңде 14 сәуірден бастап жобаға қатысу үшін кинотеатрлар, театрлар, филармониялар, банкет залдарын, асхана, фастфуд сияқты қатысушылар енгізіледі. Екінші кезеңде 21 сәуірден бастап облысаралық және қалалық туристік тасымалдары, бильярд клубтарын, концерт залдарын қосу жоспарлануда. Үшінші кезеңде 5 мамырдан бастап жасыл аймақта караоке, банкет залдары 50 адамға дейін қосылады. Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігері номер 14-ші қаулы қабылдап отыр. Бұл жерде Талдықорған қаласы осы қаулыға сәйкес ашық деген пилоттың жобасына қатысып отыр. ПТР анализдерінің жаңа нәтижелерін уақытында жаңа ақпараттық жүйеге енгізу бойынша жұмыстар қолға алынады. Сонымен қатар бәріне де біз осы түсініктеме жұмыстарын жүргіземіз. Әрбір құқық бұзушылық бойынша жауапкершілігі қарастырылатыны туралы. Бизнес өкілі клиенттің статусын 4 түрлі түс арқылы анықтайды. Жасыл, көк, сары немесе қызыл. Басқа деректерді алуға мүмкіндігі де, рұқсаты да жоқ. Мәселен, қызыл статус індет жұқтырған, ем алып жатқан адамдарды білдіреді. Сары түс үйінен 500 метр жерден әрі бармауға тыйым салынғандарға тиесілі. Көк түсті статус иесі үшін ПТР міндетті жерлерден басқа орындарда қозғалыста шектеу жоқ. Ал жасыл санат ПТР тест тапсырып, ковидтен таза екені анықталған адам дарға тек 3 күнге ғана беріледі. Оларға қай жерде де есік ашық. 3 тәуліктен соң ол қайтадан көк статусқа автоматты түрде ауыстырылады. Аялым Сансызбаева, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Көктемгі дала жұмыстары қызып тұр. Алматы облысы бойынша 970 мың гектар жер игеру жоспарда. Бүгінге оның 40%-дан астамы жыртылып, тұқым себілді. Атап өтерлігі, егін шаруашылығымен айналысатындарды қолдау үшін 8,4 миллиард теңге қарастырылған. Оның 1,5 миллиард теңгесі жергілікті бюджеттен тұқым шаруашылығын дамытуға бағытталды. Аграрлық несиелік корпорация тарапынан да көктемгі дала жұмыстарын қаржыландыруға 1,5 миллиард теңге бөлініп отыр. Ал техника жеткілікті. Алқаптарда 17 мыңға жуық трактор жүр. Энергетика министрлігі 15,8 мың тонна арзандатылған жанар жағар май бөлді. Ол жоспар бойынша кезең-кезеңімен өңірге жеткізіліп жатыр. Бағасы нарықтан 10%-ға арзан дейді мамандар. Тілшілер тобы аптада Қапшағай көксу өңірлерін аралап қайтты. 2021 жыл өнімінен көксулық шаруалардың күтері көп. Жерлерін даярлап, дәндерін жерге түсіріп жатыр. Биыл бұл аудандағы 1350 дейхан 32 мың гектарға жуық жерді игермек. 14 мың гектардай күздік себілді. 7 мың гектар сүдігер жыртылған. Көктемгі дала жұмыстарына қазір 20 мың гектар жер жыртылады деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда 30% жер жыртылды. Себу жұмыстар қазір көп жылдық шөптермен. Арпа бидайлар себіліп жатыр. Қазір міне қант қызылшасында бастадық, осы 3 күн болды. Қант қызылшасын егуді көксуда алғашқылардың бірі болып бастаған Алимтаяр шаруа қожалығының басшысы. Ол биыл 80 гектарға тәтті түбір екпек. Средний урожайность это никто не может сказать, но өнімнің қалай шығатынын қазір ешкім айта алмайды. Егер бәрі жақсы болса, гектарына 70 тонна өнім алуды жоспарлап отырмыз. Бұл жылы бізде жаңа тұқым, немістің акация, виорика тұқымдарын алдырттық. Енді нәтижесін күтеміз. Таяр Зейналов аудандағы егін шаруашылығын өркендетіп отырған ірі шаруа иесі. Ол тек тәтті түбір ғана сеппейді. 30 гектарға сарымсақ, 50 гектарға соя, 20 гектарға жүгері егеді. Жалпы шаруашылық иесі 200 гектар алқапты көктетпек. Подготовка нормально идет, влаги достаточно. Бізде дайындық жақсы жүріп жатыр. Ылғалда жеткілікті. Жұмысшылар қызу жұмыс жасап жатыр. Қазір менде 7 техника, 40-қа жуық жұмысшы бар. Олардың тек 7-і ғана тұрақты осы шаруашылықта. Қалғандары шаруаның қызған тұсында жалданып жұмыс істейтіндер. Қожалық иесінің айтуынша мемлекет тарапынан қолдау бар. Жанар жағармайды нарықтағы бағадан төмен аламын дейді. Мәселен, өткен жылы 20 миллион теңге мемлекет тарапынан субсидия беріліпті. Жалпы көксулық шаруалардың жұмысы қарқынды. Биыл 2600 гектарға тәтті түбір дәні егіледі. Қапшағайға қарасты алқаптарда да науқан қызу. Бұл аймақта 13666 гектар егістік жердің игерілуі көзделіп отыр. Оның 8500 гектары суармалы алқап. Мұнда жалпы 600-дей шаруа иесі бар. Оның 250-і егін егіп, жерден нәсібін тауып отырғандар. Бірі Айбек Ботаев, ол агросервис қант сервистік даярлау орталығының басшысы.
Қазір бізде 150 гектар жеріміз бар, 130 гектар қант қылшасын егіп отырмыз, 20 гектар жүгері егіп отырмыз. Қант қылшасы ардан деген тұқымын алып егіп отырмыз. Болашақта тағы да бір болжамыз 100 гектарға жеткізсек па деп тұрмыз қант қылшасын. Шенгелді округіне қарасты тағы бір алқап Бауыржан Жандосовқа тиесілі. Бауыр шаруа қожалығының иесі сарымсақ, арпа, жүгері, жоңышқа егеді. Ол егін алқабының 40 гектар жерін жалға алып отыр. Егілген 20 гектар пияз, жаңа капельное орошение деген. Сонымен 50 гектар арпа егілді. Қазір алдымызда жоспарда 10 гектар жоңышқа егілу керек. И өкімет арқылы қазір Алматыдан житняктың тұқымын бізге тегін әкеп берді 50 гектарға. Соны қазір жерін дайындап жатырмыз. Суға 70% субсидия, мысалы гербицидтердің бәріне 30-дан 50%-ға дейін жеңілдіктер, қызылшаның тұқымына мысалға 50% жеңілдік. Енді өкімет тарапынан көп көмектер көрсетіліп отыр ғой қазір жалпы. Дала жұмыстарын жүргізу мақсатында бұл аймақтағы барлық ауыл шаруашылық қожалықтарына 250 тонна жанар жағармай бөлінген. Шаруаларға арзандатылған бағамен, яғни әр литрі 165 теңгеден беріліп жатыр. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсетбек Батыр, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында биыл 8 спорттық сауықтыру кешені қолданысқа беріледі. Ауыл жастарының спортпен шұғылдануларына мүмкіндік беретін жаңа нысандар Көксу, Кербұлақ, Балқаш, Ұйғыр аудандарында салынып жатыр. Бір қатарының құрылысын күні кеше облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли пысықтап қайтты. Көксу, Талғар аудандарын аралап, мердігерлерге нұсқау тапсырмалар берді. Жақын күндері көксулықтарда теңдесіз спорттық сауықтыру кешені болады. Аудан орталығынан бой көтерген нысан аумағы 2600 шаршы метр. Құрылысы өткен жылы басталған, бүгінде тек ауласын абаттандыру шаруалары қалыпты. Бұл жерде 4 зал салынған, үлкен зал футбол, волейбол, және күрес залы, және бокс залы, одан кейін 4-ші зал фитнес дейміз ғой, тренажерный зал. Оның сыртында бөлек өрмелеу, тасқа өрмелеу стендтар орнатылған жаздық және қысқы екеу. Біреу залдың ішінде, біреу сыртында. Спорт кешені 180 орынға арналған. Көксу ауданымызда бұқаралық спортты дамытуға өте үлкен үлесін қосады деп ойлаймын. Ал Бесағаштағы мәдениет үйінде жағдай керісінше. Нысандағы құрылыс жұмыстары өте баяу атқарылып жатыр. 250 орындық руханият ошағын еденнен шатырына дейін жаңалау шаруасы Қолғанат құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тапсырылған. Алайда дәл қазір мұндағы жұмысты мердігерлер маңдытпай отыр. Қос блокты аумақта бар жоғы 20 жұмысшы жүр. Сылбырт қимылдаған жауаптыларға әкім орынбасары ескерту жасады. Ұят болады, қараңыз, тып-тыныш, тым-тырыс болып тұр. Келесі аптада тағы бір келем, өзгеріс болмаса, ақырындап көзқарас қалыптаса бастайды. Благоустройствосы бар, басқасы бар. Сізде уже примерно бір айдан кейін мына объектілеріңіз бітеді. Ауылдық мәдениет үйінің іргетасы осыдан тұп-тура 49 жыл бұрын қаланған. Жарты ғасыр жөндеу көрмеген нысанға биыл ауыл ел бесігі бағдарламасы үлкен көмек болып отыр. Құрылысы кестеге сай атқарылса, заманауи мәдени ошақ тамызда көп игілігіне беріледі. Енді апрель айында фасты басталды, мына күрделі құрылыс, мына Бесағаш ауылының мәдениет үйінің аяқталу уақыты тамыз айында. Рустам Әли аялдаған кезекті нысан Жаңалық ауылындағы жаңа мешіт. Күмбезі көкпен таласқан Алла үйін ауылдағы Атымтай жомарт азаматтар салып жатыр. Аумағы 1 гектар болатын нысанда қатымхана, медресе, көпшілік мінәжат ететін орын барлығы қарастырылған. Жоба жоспарға сай жүзеге асса, құлшылық ордасы Рамазан айының соңында көп қуанышына беріледі. Қазан айында бастаған бұл мешітті осы ауылдың кәсіпкер жігіттері, өзіміздің строительный фирмалары бар. Сол жігіттер құптап осы жерге салғанбыз мешітті. 31 мамырға дейін бітіреміз деп отыр енді. Әкім орынбасары мешітке іргелес орналасқан қуғын сүргін құрбандарына арналған музейге де кіріп шықты. Ақтаңдақ тарихтың бір парағын жаңғыртқан тарихи кешен 2 жыл бұрын ашылған. Қазір мұнда кезінде жазықсыз жапа шеккен алаш зиялыларының 1000-нан астам дерегі сақтаулы. Толықтыру жұмыстары биыл да атқарылмақ. Мемлекеттік хатшы Қырымбек Елеуұлы Көшербаев ұлттық комиссияның отырысын өткізді. Мамырда өтетін шараға дайындық мәселесі бойынша тапсырмалар берді. Жаңалық музейінің жаңағы материалдық техникалық базасы толықтырылуда. Абаттандыру жұмыстары аяқталды.
Осы орайда біз сол күнге ойластырып бірнеше жаңға шаралар ұйымдастырып атырмыз. Жалпы сапары барысында Рустам Әли құрлысы жүріп жатқан әлеметтік мәдени нысандарды аралап шықты. Мердігерлерге сапа мен мерзімге қатысты нұсқау тапсырмалар берді. Барлығын өзі тікелей бақылауында ұстамақ. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талғар ауданынан. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада да жақсы жаңалықтар көп болсын. Ораза қабыл болсын ағайын. Жексенбіде жүздескенше.